Баршаңызга кайырлы күн. Бүгүн біз сіздермен үй жағдайында өте дәмді және де столыңыздың әдемі көрік беретін зиянсыз қоспалардан жасалынатын шпинат пен рулет жасаймыз. Бұл шпинат пен рулетті баршаңызға жасап көруге кеңес беремін. Дәмі өте дәмді және де ерекше болып шығады. Алдымен біз шпинатымызды кез келген ыдыста өзіңіздің қалауыңыз бойынша езбасаңыздар болады. Блендермен немесе мясорубкадан өткізіп, суын шығарып езбасаңыздар болады. Міне мен шпинатым езіліп суы шықты. Енді оны жұмыртқамыздың сары уыз мен ақ уызын бөліп аламыз. Сары 3 жұмыртқаның сары уызына жаңағы езген шпинатымызды қосамыз. Шпинатымызды қосып жақсылап араластырып аламыз біркелкі болғанша. Өзіңіздің қалауыңыз бойынша крахмал немесе ұн пайдалансаңыздар болады. Мен бұл жерде ұн пайдаландым. Жақсылап араластырып, біркелкі болғанша араластырып аламыз. Үстінен азырақ тұзымызды қосып, оны да араластырып аламыз. Енді біздің жаңағы үш жұмыртқаның ауызын біркелкі болғанша араластырып, біздің ауызымыз өзінің формасын ұстау қажет. Үлкен бол ұлғайып, аппақ болып көпіршігенше миксерлейміз. Үстінен кішкене ғана шым-шым тұз қосып, және де миксерлейміз. Міне біздің ағы ұзымыз өзінің формасын ұстады. Содан соң жаңағы шпинатпен жасалған массамызға бірсіндеп қосып отырамыз. Барлығын бірдесен қосуға болмайды, себебі біздің ағы ұзымыз жатып қалуы мүмкін. Біздің массамыз үлкен воздушный болып тұру қажет. Сол себептен де бірсіндеп қосып отырамыз. Жоғарыдан төмен қарай араластырып отырамыз. Барлығы бір келкі боп араластырғаннан соң формамыздың астына пергамент қағазын төсеп 180 градуста пісіріп аламыз. Бисквитіміз піскенше ішіндегі начинкасын дайындауға кірсеміз. Ол үшін бізде творожный сыр. Творожный сырды жақсылап езіп, кішкене жұмсартып аламыз. Содан соң азырақ лимонның соғын шамамен жарты ас қасық лимонның суы және де азырақ сүт қосып жақсылап араластырып аламыз. Біздің творожный сырымыз жұмсақ болып шықты. Біздің бисквитіміз пісті. Сіздің бисквитіңіз асы жабыс қалмау үшін пергамент қағазының астына сулы сүлгіні қойып, жылдам бір-бірінен ажырау үшін сулы сүлгіні 5 минутқа қойып қойсаңыздар, сіздердің бисквиттеріңіз оңай алынады. Содан соң жаңағы жасаған начинкамызды ортасына бір келкі болғанша жағып шығамыз. Шешетін бәріне жеткізіп, жағып шығамыз.
Енді ортасына қызыл балығымызды қойып, бұл жерде қызыл балық 200 грамм қызыл балық кетті. Қызыл балығымызды қойып, рулетімізді орап шығамыз. Кішкене қысыңқырап, сындырып алмай, жәймендеп орап шығамыз. Орап болғаннан соң холодильникке шамамен 1-2 сағатқа қойып қоямыз. Содан соң кесіп столға ұсынсаңыздар болады. Баршаңызға жасап көруге кеңес беремін. Дәмі өте ерекше. Баршаңызға ас болсын.